Эй, Сүмелек, Қосанып, мынауың не, бүкіл қазақтың намысын аяққа таптаттың ғой. Біз сен үшін сайлауда жан таласып, жан берісіп, жан берісіп, алысып жүрсек, Тоқаевты құттықтап жатқаның не? Ұятың қайда? Арың қайда? Сүмелек сол, сорлы, бүкіл халықты алдадың ғой сен. Осыдан кейін сен қандай адамсың? Біз бүкіл туған туыспен, жақын жолдаспен, таныстармен, апай қарындастармен, ағалармен, бауырлармен шайқасып сайлауда, бет жыртысып, жан берісіп, жан алысып жүрдік. Мұны айтып тұрғаның не? Құттықтаймын деп Тоқаевты. Мұндай не деген сатқындық, не деген бетсіздік, арсыздық. Осындайға барғаның біздің бүкіл үмітімізді құрттың ғой. Халық саған енді. Әй, білмеймін, қалай мен сендім, қалай халық сенді өз басым. Өз басым қалай сенгеніме таң қалам. Бұндай сатқындықты көрмедім ғой. Бұдан кейін қазақ қалай халық болады? Саған сендік қой. Сенгеніміз осы ма? Оңбаған адам екенсің. Осындайға барған. Білмеймін, айтар сөзім жоқ. Біздің енді өзім сайлауға бақылаушы болып қатысып, жан таласып, қырылысып сол жерде қанша қайтадан санаттырып жеңіске жеткізген басқалар да солай болып жатыр ғой. Бұның не? Бұның не деп сұрамаймын. Әрине, сендей сорлы адамдан сұрауға да тұрмайсың. Менің атым Тоқтамыс Базаров, мен Семейдемін.